реферат жазу. Жоспар бойынша реферат типтері, рефератты бағалауда қойылатын шарттар. Осының алдындағы тақырыпта біз реферат туралы айтылған болатын, реферат дегеніміз не екендігі және рефераттың құрылымы туралы. Жалпы рефератты жазуды ең басты кезеңінің бірі жазудағы тақырыпты таңдау. Реферат тақырыбын таңдаған кезде барынша дербестік көрсеткен дұрыс. Сіздің қызығушылығыңыз бен икемдігіңізге келетін тақырып таңдалып, сол тақырыпқа сай жұмыс жасалғанда оның нәтижесі әсерлі, нәтижелі болады. Алайда сіз тапсырманы формальды түрде емес, адал орындайтын болсаңыз, оқытушы ұсынған тақырып та сізді қанағаттандыра, қызықтыра алады. Реферат сәтті болу үшін қажетті материалдар мен әдебиеттерді іздеп табу керек. Бұл үшін ақпаратты алудың негізгі көздерімен танысқан дұрыс. Яғни анықтамалық библиографиялық басылымдар, кітапханадағы мерзімдік басылымдар, тағы сол сияқты. Жалпы әдебиетті зерттеген кезде оларға көңіл аудару үшін негізгі ойлар мен ережелерді, дәлелдерді, тұжырымдамаларды белгілеп алып отыру керек. Келтірілген деректер мен маңызды тұжырымдарға көңіл бөліп, ыңғайлы болу үшін оларды қағазға жазып отыру керек. Жалпы материалды топтастыру ол техникалық жұмыс. Деректерді іріктеудің өзі жұмыс болжамдарын әзірлеуді көздейді. Бұл ретте барлық тарау толығымен материалмен қамтамасыз етілмеуі мүмкін. Ол жаңа жазып алған тараулар бойынша жіктеген кезде анықталады. Рефератты жазу ол соңғы кезең болып табылады. Негізі ең алдымен бірінші жаңадай негізгі тақырып бойынша материалдарды іздейсіз. Әрбір тармағы материалмен қамтамасыз етілген, жақсы ойластырылған жоспар болса, реферат жазу қиындыға келмейді. Рефератты кіріспеден емес, негізгі бөлімнен бастап жазған дұрыс негізі. Негізгі бөлімнен жұмыс жасау барысында ғана әдебиеттер мен дереккөздерді түсінуге болады. Барлық авторларға ортақ мынадай ережелер бар. Жұмыстың жүйелілігі, тиянақтылық, асығыстықтың болмауы. Жаңа айтып өткенде рефераттың құрылымы негізі жоспар, кіріспе, негізгі бөлім, қорытынды пайдаланған әдебиеттер тізімінен тұрады дедік та. Кіріспе мен қорытынды негізгі бөлім бойынша жасалған жұмысты түсіндіру керек кіріспе мен қорытынды. Кіріспе жалпы рефераттың міндеті мен маңызды бөлігі. Ол арқылы жасалған жұмыс деңгейін, рефераттың мақсатының түсіндірілуін және оның жұмыста қаншалықты дербес екендігін анықтау болады. Кіріспеде дәйекті түрде тақырыптың өзектілігі айтылады, яғни дәлелдеулер келтіріледі. Не себепті берілген сұрақ ғылыми қызығушылық тудырды және ұсынылған материалдар мен қазіргі заманның байланысы бар ма деген сұрақтарға жауап ізделінеді. Кіріспе құрылымы келесі сөздермен, яғни реферат кіріспеден, осынша тараудан, қорытындыдан тұрады. Кіріспеде жұмыстың негізгі идеялары көрсетіледі. Бірінші тарауда мынандай мәселелер қарастырады, екінші тарауда мынандай мәселелер деп сондай сөздермен жазылу керек. Қорытындыда негізгі тұжырымдар көрсетіледі. Негізгі бөлім берілген тақырыпты зерттеуге арналған. Бұл бөліктің атауы реферат атауымен анықталады. Бұл бөлік ең үлкен болып жұмыстың, яғни 2-3 бөлігін алу керек. Барлық тараулар мен тармақшаларда қысқаша әрі нақты атау болу керек. Материалды баяндауда қисынды сақтау керек. Рефераттың негізгі бөлімінде түрлі дерек көздерден алынған мәліметтер басқа келтірілген деректерге сүйенетін, яғни жұмысты толық немесе оның кез келген жеке тармақшасын құруға арналған міндет, зерттеме, қорытынды формуласын пайдалану арқылы өзінің пікіріңізді тұжырымдамаңыз болғаны дұрыс. Қорытынды жалпы негізгі бөлімнен шығып, нақты әрі қысқаша болу керек. Пайдаланған әдебиеттер тізімі тақырыпқа байланысты бүкіл әдебиеттердің емес, осы рефератты жазуда пайдаланған ақпарат көздерінің тізімі болып отыру керек. Оған сілтеме көрсетілген әдебиеттер де кіреді. Жалпы енді рефераттың айтып жатады, рефераттың жаңағыдай мақсаты мен мазмұнына қарай рефераттарды екі түрге бөледі дейді. Ол ақпараттық рефераттар және бағалаушы рефераттар. Ақпаратты рефераттар мұнда автор бір немесе бірнеше
жұмыстың мазмұнын қысқаша баяндайды. Бағалаушы рефераттарда белгілі бір проблема бойынша бірнеше ғылыми әдебиеттер негізінде жазылады және проблемаға түрлі көзқарастар, түрлі жұмыстардағы ғылыми тұжырымдамалардың сыни талдамасы келтіріледі. Реферат авторының ұстанымы анықталады. Рефератты бағалауда мынадай шарттар ескерілу керек. Зерттелінген тақырыптың көкейкестілігі, тақырыпқа сай мазмұнның болуы, материалды мұқият терең өңдеу, қолданылған материалдың дұрыстығы мен толық болуы, рефератты көркемдеудің стандартқа сай болуы, студенттің рефератталған мәтінде негізгі ойларды бөліп көрсете алғаны, баяндау стилі, цитаталардың, яғни дәйек сөздердің мақсатқа сай орайлылығы, жазудың грамматикалық сауаттылығы. Рефератты жазған кезде, яғни осындай талаптарды ескеріп бағалау қажет. Рефератты қорғау. Жалпы, сіз рефератты қарап шығуға мерзімнен бірнеше күн бұрын ұсынуыңыз керек. Яғни жұмысыңызды, дайын рефератыңызды жетекшіңізге немесе оқытушыға беріп қойыңыз керек. Қорғау кезде оның негізгі бөлімін айтудың қажет жоқ. Сол кездің өзінде рефератты қорғау сұрақ-жауап кешеніне айналмауы керек. Ол бәрін айтып шығуға мүмкіндік бермейді. Өз жауабыңызды сауатпен және қисынмен негіздеңіз. 5-15 минуттың ішінде рефераттың өзектілігі жайлы, қойылған мақсат пен міндеттер туралы, зерттелген материал, негізгі бөлімнің құрылымы жөнінде, жұмыс барысында жасалған тұжырымдамаңызды айтып үлгерсеңіз, сол маңызды болып есептеледі. Көп жағдайда рефератты қорытындысын қалай жазамыз, қорытындыға не жазу керек деген сұрақтар туындайды. Қорытынды бөлімде жаңа ақпарат болмау керек. Қорытынды ол жұмыста ұсынылған ақпаратты қорытындылау. Зерттелетін тақырыптан алшақ кетпеу үшін жазған кезде жұмыстың кіріспесінде қойылған міндеттерге назар аудару керек. Егер қарастырылып отырылған мәселе автор үшін өзекті болса, және оның қызықтыратын болса, проблемаға тұтастай өз көзқарасын атап өтуге болады. Яғни қорытындылай келе, сіз бірнеше қысқа сөйлемдер мен белгілі бір бағытта одан әрі зерттеу перспективаларын қосуға болады. Рефератқа қорытынды жазу үшін оның негізгі бөлімін мұқият оқып шығу керек. Әр бөлімнің негізгі идеясын бөліп көрсету керек. Қорытындылар бір-бірін формальды және әсіресе мағынасы бойынша қайталамау керек. Жалпы реферат тұжырымына қойылатын мынадай талаптар бар. Зерттеудің мақсаты мен міндеттерімен нақты байланысып болуы керек. Статистикалық және аналитикалық мәліметтердің болуы қажет. Сілтемелер тек жұмыста келтірілген дерек көздерге немесе жеке тұжырымдарға ғана рұқсат етіледі, яғни жоғарыда айтып өткеніміздей. Тұжырымдаудың айқындылығы мен анықтылығы. Көп жағдайда осы рефератты қорытындылауға арналған мынадай фразалық шаблондарды қолдануға болады. Яғни ол зерттелген әдебиеттерді талдау негізінде жоғарыда айтылғандарды қорытындылай келе, осылайша дәлелдік болады, жасалған жұмыс мүмкіндік береді, қорытындылай келе айта кету керек, жоғарыда айтылғандарды қорытындылау, талдау негізінде, зерттеу көрсеткендей, жұмыста ұсынылған материалдар қорытынды жасауға мүмкіндік береді, жүргізілген жұмыстарға сүйене отырып болжам жасауға болады, бұл анықталды, зерттеу авторлары келеді, біз зерттедік, біз жетістікке жеттік деп. Бекіту сұрақтары. Рефератты бағалауда қандай шарттар ескерілу керек? Рефератты қалай қорғаймыз? Реферат қорытындысында не жазу керек? Қолданылған әдебиеттер.